Futbol dengen ömür var mı, yok mu? Конечно, futbol dengen en nağız ömür басталат. Сол туралы сұрайықшы, кіріңізші машинаға, я. Bir, iki, üç. Al, братан, hoş geldiniz. Tağda bizde, jüktler, ikinci tağda. Осындай сөйлесуік, кішкене. Ана күннен де дақан сайта алмадық. Өткен ұзақ кетті. Одан КПЛ болып отыр бірдеңе. Енді братан, мен білемін сізді. Қазір футболдан кейін кішкене бизнесіңіз бар. Инстаграмыңызды көремін. Бірдеңелер істеп отырсыз постоянно. Футболда жүріп, мынандай да, қазір жастардың ошибкасы, ана ақша түсе бастайды ғой бәріне жастарға. Олейді бұл ақша таусылмайды деп. И жинамайды. И футболдан кейін мен біраз балдарды танимын. Тастап кетеді. Ана футбол бітеді карьерасы. Тренер болып кетеді, ақша шүреді, ішіп кетеді, ше? Сізге қарап, кішкене осы жастарға пример болсын. Футболдан кейін, футболдан түскен ақшаны сіз айтып үйретіп кетсеңіз қажырсырға, ішіп, қаңғырып, жарата бермей, сіз не істедіңіз деген сияқты. Жақсы командада ойнадыңыз, өзіңіз айттыңыз. Тобыл, Ордабасы, Ақтөбе, Жетісу, сол ақшаларды жинап, сіз бірінші қайда құйдыңыз? Не істедіңіз вообще? Если футболшын алатын болсақ, әр футболшы футболдан басқа ештеңе ойламайды да. Негізі мен ойымша олар оқу керек кішкене. Не оқу керек? Бизнес жайлы үйрену керек жаймен. Өз универде оқыса, универге де внимание бөлу керек те, уақыт бөлу керек. Футболшылар оған көңіл бөлмейді, олар ақша түсіп жатыр деп ойлайды, сонымен осылай всегда болады деп ойлайды. Бірақ ол просто... Жоқ, либо қымбат киім алады. Аяқ киім алады, или куртка алады, сонымен қаңғырады, қыздар, қыздар. Сонымен қаңғырады, болды, сон ақшаны бәрі бітеді. Сосын жасы уже қартаяды, жас келеді, сосын олай ақша ішке жерін таба алмайды. И футбол контракт жоқ, сонымен бітті депрессия, максимум тренер болып барады, ішу. Тренер, детский тренер болып барады, детский тренер айлығын білесіңдер, қанша екен. Сол. Сізге кім болды, мысалы, сіз ақша істеп жаттыңызда? Бір ағаңыз ба, досыңыз ба, мысалы, тауып жатқан ақшаны қайда құйдыңыз басында? Келіншегім ғой өзім. Екеуіңіз, иә? Иә, біз тауып жатқан ақшамызды, потому что мен басында ештеңе андай бизнес проект ештеңе болмады, просто мен недвижимость алдым, болды. А, үй алдыңыз? Ең простой, иә, сол. Потому что недвижимость әр жыл сайын өседі, өседі, өседі. Хотя бы соны алса болды. Хотя бы өлген күнде арендаға бересің десе. Иә, өлген күнде футбол бітті деген өзінде хотя бы сатасын. Арендаға хоть тиын түсіп тұрады да. Хотя бы соны алса болды. Бірінші. Бірінші сіз үй алдыңыз. Иә. Сөйтіп, екінші не істедіңіз кейін? Тағы да үй алдым. А, тағы да үй алдыңыз. Үшінші? Иә, үш-төрт. А, сол кезде төрт. Иә, иә. Короче, төрт үй алып алдыңыз. Сол жетеді сол. Арендаға бердіңіз? Иә, арендаға береді сол. Бағалар примерно айтсаңыз. Штаны там поддержать дейді ма? 300 мыңнан жоғары ма аренда? Или 200, 400? 300 мың, иә. Сондай, иә? Миллион 200, 400-ден жақсы ғой негізі, иә? Поддержание тонус, бала шағаның садигі, мектебі. Енді смотря қандай өмірге үйреніп қалғансың да, уровень жизни қандайсың. Футболистердің уровень жизни ужас қой не? Енді олар әр жылына бір екі рет демалу керек, шетелге бару керек, әдемі киіну керек, тамақ жақсы қымбат ресторан тамақ жеу керек, семьяны киіндіру керек, бала шағасын жақсы қымбат мектепте оқыту керек. Үйден кейін мен енді білемін, сіз инстаграмды көресіз, мясаны жүргізіп жатсыз қазір, барбиха деген ресторандар жүргізіп жатсыз. Сіз бұл жақта толықтайсыз ба, или 50-де 51-мен жұмыс жасап жатсыз ба? Жоқ, мен бұл жерде достарым, основатель достарым, учредитель мені шақырды. Мен негізі әшейін өзім фрилансермін. Сол осы сөз жақында шықты, фрилансер. Жоқ, өзімнің неме дамуыма ақша құртамын да, чтобы развиваться да. Ана бизнес сабақтар оқып өзіңіз. Иә. Көмектесе ма? Мен соған негізі басынан андай енді басқа бизнес үйрететін үлкен кісілер бар ғой, әңгіме жоқ, оларға енді қазір инстаграмда не көп бизнес коучтар көп да. Енді оның бәрі ондай бола бермейді, жақсы. Конечно, сен адамның не результатына қарап, осындай адам мынандай деңгейге жетті екен, сондайға жеткің келеді да сені көріп, соның результатын сосын басқа адамдармен, специалистермен сұрап, содан осы адам туралы қандай екен, карьерасы қалай болған, соның бәрін сұрап, содан үйренгім келеді да. Сол бизнес коучтарға барып сабақ сатып алдыңыз ғой, мысалы бір болды ма сатып алған кездеріңіз? Опыт берді ма, или сіз білген нәрсені айтты ма? Опыт, конечно, инсайттар ашылады. Кәдімгідей ақшаға, иә, бесплатно саған ешкім ашпайды инсайт. Енді білмеймін, өз басым мен қанша бір енді көріп жүрмін, мен білетін балдар бар сондай бизнесмен неғылатынша, бірақ өздері
особо иш нерсе жетпегенде, бирок так показывают, как будто өмүрлөр ойбай мен билем. Фейк адамдар көп. А, көп. Фейковый трейдерлер көп. Бәрі оны арендаға алат, машинаны алат, аренда киім алат, сосын отель алат, бәрін түсіреді, как будто он всё добился. Бірақ ой, ондай фейк көп. Ондайға бармасын, ішкін бармасын ондайға. Орындыңыз ба сіз сонда? Жоқ, ондай орынбадым мен. Сіз қанды зерттеп ол бизнесті? Иә, иә. Соны айтып отырмын, анализ істеу керек, адамды көру керек. Мен сен мен мысалға сен специалист екеніңді алдында білмедім. Сосын уақыт келе-келе мен сені уже кішкене біле бастадым да, шағынан. Сүгізі мен уже сейчас могу сказать, что ты специалист. Мен ба? Бол, бизнес проект ашамыз деген ба? Үйлерді арендаға бол, қайтып оралайық. Үйлерді арендаға беріп бастадыңыз, кейін қандай бизнесмен айналдыңыз? Қазір тек қана үйді арендаға беріп, потом түкірді. Ондай емес, иә. Инстаграмда көрмір, биткоин ба бірдеңе істеп отырсыз? Иә, машинада алып сатуға болады. А, машина алып сатыңыз? Машина алып сатуға болады. Әртүрлі бизнес түрлері бар. Инвестиция бар. Трейдинг тоже самое, форекс. Форекс, иә? Иә, валютный рынок. Бірақ ол үшін тағы да оқу керек. Сіз оқыдыңыз ба кәдімгі олардың? Ол үшін кішкене кітап ашып, кішкене не көріп, видео нелер видео сабақтар көріп, сол үйрену керек та кішкене. А біз футболистер көбісі жалқау. Енді жалқау болғаннан кейін менің өз ойым просто біраз футболистерді көргеннен кейін сәл ойланамын да, кезінде сонша ақша тапты да, неге деп. Қазір бар, білеміз енді бәріміз қандай футболистер болған. Қазір қарайсың, түріне қарап айтпайсыз, қандай футболист, ақшасын бәрін жас кезде ішіп жеп тастады. Сол ғой кішкене түсіндіріп, қазір жас футболистер бар ғой енді, ойлайды, ой мен футболист болдым, менде өмір бақ, негізі ондай болмайды. Міне сіздерге братан пример, өзіңізге түскен ақшасын құртпай. Негізі әйелге де байланысты сияқты, иә ол, иә? Өте, жарың, иә, екінші жарың, иә? Екінші жарың ақылды болса, футболдан кейін өлмейсің. Жоқ, ол рас, ана әйел төрге апарады, немесе көрге апарады, ол өзінің опытынан да бар. Әйелің анау бүйтіп ұрсып жүріп ақша тыйыл тыйыл тығып қой, өзі жинап бірдеңе алып алманы сатып ал деп, иә? иә, өзің сен енді ең жақын адамың әйелің болады ғой сенің, өйткені сонымен ғана барлық проблеманы, барлық қуанышты сәттерді сонымен кешесің. Сол үшін осындай жақсы келіншек. Сізге айтып жүрді ма күнде үй алып бүйтіп ал деп? Үй алу керекпіз, мынаны істеу керекпіз, скоро карьера бітеді, айлық болмайды. иә айлық болмайды ондай. Сол үшін инвестиция керек, пассивный доход болу керек. Өзім мен өзім удовольствием үшін мынаяқта істеп жатырмын, мята мен барвихада, потому что мен үшін опыт та, жаңа опыт. Мен үшін ешқашан ондай жұмыста істемегенмін. Бір жағынан уақыт жағынан мені ешкім қыспайды. Өзім пятница суббота келіп бір уақытын көріп кетемін, қалай не болып жатқан организация мен мойнымда. Значит, сіз бір ресторан ашайын деп жүрсіз ғой болашақта? Может быть, иә, кім біледі. Содан кейін қарап жүрсіз ғой, иә қазір? Иә, үйреніп жатырмын, иә. Енді сіздің кішігірім беретін советтеріңіз осы жас футболистерге. Біріншіден енді қанша айтсаң да олар тыңдамайды ғой, ішпейді, қыдырмағы қызда. Негізі футболистерді құртатын үлкен ақша, одан кейін ол ақша алкогольге алып келеді, алкогольден қызға алып келеді да. Сіздің бір өзіңіздің лайфхак бір нелеріңізді айтып жіберсеңіз, қалай өз өзін ұстау керек болар сол моменттерде и ақшаларын қалай дұрыс үнемдеу керек. Енді әр адамның көмекшісі болмаса, өзі жалғыз өзіне ақша тиіп берсе, оған қиын болады. Құрта береді достар, анау жақында фейковый достар. Көбейіп кетеді. Көп фейковый достар, пока ақшаң бар кезде. Сізде болмасын ба? Өте көп болды, иә. Сен вечеринкаға шақырады, ана жаққа шақырады, дискотекаға шақырады, кел, кел, да біз ештеңе төлемейді, сен төлейсің бәрін. Сен төлейсің, ішіп жеп, демаласың, иә. Бірақ саған өзің денсаулығың құртасың. Опять же, форманы құртылады, иә. Сосын ақша бітті ма, ол достар жоқ. Ешқашан саған жоламайды да, звондамайды да, қалай жағдай деп сұрамайды да. Қазір сұрамай ма, бар ма сондай бар, звондамайды? Ондай бар ғой. Мен бірақ онлайн достармен вообще сол 3-4 моменттен кейін қойдым оны. Үздіңіз ба? Иә, үздім, бәрі связьда. Телефон номер бәрін ауыстырып тастадыңыз ба? Если хочешь расти, айтады ғой, поменяй круг общения деп. Өзіңнің қасындағы адамдарын қара да, сосын өзіңнің өміріңді қара, не болып жатқанын. Сол үшін қасындағы адамдарды абайла. Сізде болды ғой, иә, ондай момент? Болды, болды. Кәдімгідей прям в яму чуть заходили, вы чувствовали, да? Иә. Бірақ сонда да келіншегім барын айтып отырмын ғой. Қанша ақша құртсаң да, мысалы сен бүгін 10 мың доллар таптың ба, құртса 2 мың доллар өзіңе құрт, ладно, өлгенше 3 мың доллар құрт. Ананы мынаяққа салып қойшы хотя бы, сандыққа сал, или бір неге, кредит па, ипотека үй алып қой, иә, хотя бы сол білесің да төлеу керек екенін. А так енді білмеймін, өмір тез өтіп кетеді, футбольный карьера
Кәдімгі тез өтіп кетмесіз. 10 жыл ғой негізі, плюс-минус 10 жыл. Онесін 20 мен 30-ның арасы. Иә, бұл сол жыл онесін болды. И то ол не всегда это. Удачно. Иә, кейбір жерде ақша төлемейді. Кейбір жерде сен составта ойнамайсың. Кейбір жерде депрессия болады, травма болады. Сонымен 7 жыл, 5 жыл. 5 жыл иә, пик максимум. Бітеді. Иә, бітеді сонымен өмір. Онда кішкене жастарға ақылыңыз айтып жіберсеңіз, осымен чтобы они понимали, үйтіп істемесін. Жастарға не айтарым? Бірінші давай. Біріншіден ақша келді ма? Жинауға тырысыңдар. Банкке ма, мамаларыңа ма, или келіншек болса, келіншек неге ипотека хотя бы кредит алсаңдар да, хотя бы төлеп тұрасыңдар да. Үй аласың. Самый первый үй. Потому что ең простой бизнес, да? Оған оқу керек жоқ. Сен өлген күнде сдавать етесің или сатып жібересің біткеннен кейін. Иә, біткеннен кейін. Хоть саған кішкене первый не инвестицияң да, ең бірінші футболдан кейін уақытына саған не бар, уже бюджетім бар. Сосын уже ойлайсың, қай жағынан құртсам, не қа, может кафе ашам, может магазин ашам. Сол ең оңай үй. Иә, үй сатып алу керек. Екіншісі, достар бағана сіз сияқты достар болады. Давай жүр, шығайық, кафеге дедік, мықты қыздар дайындап. Сондай адамдардан әрірек жүресің. Қалай әрірек жүреді, жүре алмайсың ғой. Мен мысалы өзімде жас болдым, мен білемін да оны. Там қыздарды көріңіз, ойбай деп қаласың ғой. Енді бәрібір чика летит. Ты постоянно казарме лежишь еркектермен ше. Ол тем более спортсмендердің нелері білесің. Тестостерондар ұрып тұрады. Там чуть не олар жоқ. Енді қыздар онша қатты влиять етпейді енді. Алкоголь, да, согласен. Да? Алкоголь, я, может быть, там сигареты тоже. Ну, сигареты шеге береді, ал үлкен футболистер темекі шегіп ойнай береді ғой анау кімдер Найнгалан Ибрагимович сигарамен че сигара значит не влияет ол алкоголь да алкоголь влияет да иә влияет короче вечеринг шақырса бармасын шыдасын иә бір 10 жыл шыдау керек потому что достар иә олар ақша үшін шақырады оны ақшасы бар сол үшін шақырамыз оны авторитет футболист сол үшін иә үшінші совет үшінші оқу керек кітап оқу керек хотя бы сосын бір науканы өзің таңдасын кітаптың ішінде әртүрлі наука бар ғой иә yeah, иә yeah, yeah. Ну литература бар бизнес бар әртүрлі сол кітапты оқып сол жақтан үйренсе де болады сосын видео сабақтар бар солардан оқып саморазвитие жасау керек потому что тез бітіп қалады футбол міне сіздерге глаз моргнули деп айтады ғой баяғыда әкем айтатын ты 25-тен кейін вот так моргнешь и 40-қа кейін байқамай қаласың деген кезде мен қазір ойланамын да еба 37-ге мен келіп жатырмын да иә пролетело кәдімгі 25 пен 36 бар ғой қазір фук пролетело и соны мына айтсаңыздар көрдіңдер ма 20 мен 30-ның арасы прям өтіп кете ма өтіп кетті вообще сіз ойланасыз ба ашып жұмғанша просто арқаңа қарайсың да не істедім мен осы 10 жылда 15 жылда футбол ойнадыңыз иә футбол ойнадым басқа футболдан басқа можно было развиваться потому что футболист күніне бір 2 сағат тренировка жасайды сосын жарты күн жатады дейді ма иә сол хотя бы бір сағат күніне бір сағат кітап па или видео уроктар өзін не ұнайды оған бизнес ұнай ма литература бір соған хотя бы оқыса дамыса да соны тілегім келеді жастарға ма сондай болыңдар мен айтқан нәрсені біз специально осындай видео шығарып жатырмық сіздерге көрсетіп жатырмын футболдан кейін өмір бар ғой иә бар кәдімгідей бар иә өте тамаша өмір конечно сіз дұрыс істедіңіз жинадыңыз недвижимость алдыңыз содан кейін вы наслаждаете некоторым ол ондай өмір жоқ наоборот түңіліп кетеді иә содан кейін шығу депрессия айтып отырмын иә может быть максимум тренер болып істейді детский тренер ол да білмеймін оңай емес иә балалармен жұмыс істеу де оңай нәрсе емес одан кейін олардың зарплатасын білеміз зарплата аз иә уже прожиточный минимумға да жетпейді негізі олардың зарплатасы енді қазір тағы бір сұрақ қазір футболға негізі в общем баруды қойдыңыз мен білемін иә неге бармайсыз ордабасының ойынына біреулер келіп жатыр мысалы сборныйдың нерв тұр ма футбол футболдан шаршадым негізі ше қатты шаршадым қатты шаршадым еще кішкене соңғы командама реніш болды ма білмеймін вообще футболдан желанием қашып кетті кәдімгідей қашып кетті иә потому что соңғы командада мақтааралда біз кей кезде выездға автобуспен баратын едік білемін ғой иә сосын автобус условия неге түркістанға барып бір жаққа ұшу керек түнімен отырамыз аэропортта гостиница жоқ если рейс задержался бітті аэропортта отырасың бүйтіп қақайып е мое целый түн ертесіне ойнау керек условия жоқ иә айлық аз содан кейін мен вообще менеджмент бәрі нашар
Futbolda kadimgidey kaçtınız ha? Kaçtım, честно. А достарыңыз Лига чемпионов барып көретін шығар, я? Сіз шақыра мысың негізде? Я, я. Барып қарайсыз ба? Андасың да, Лига чемпионов Реал Мадрид ойнаса. Сол кезде. А сіз Реал Мадрид фанатысыз ба? Негізі түріңіз Реал Мадридке келіп тұр деген ба? Красавчик болып тұрсыз. Рахмет сізге, братан, осындай кішігірім сұхбат жастарға. Мен өзімнің андай да арманым осындай айтып жастар түсінсе екен. Мен потому что базада көп жүріп көрем да. И оларға барып айтам да, эй, ойындар бұл қазір уақыттарың ұшып кетеді. Одан кейін ана звезды моменттерің ұстай алмай қаласыңдар қолыңмен. Ешкім тыңдамайды ондай кезде. Неге тыңдамайды соны? Олар ойлайды, мен жаспын. Кто мне рассказывает? Зачем мне это деп та? Зачем ему? Мен 20-дан, мен қазір я все здесь порву. Реалға барамын, аняға барамын, понимаешь? Олар тыңдамайды, құлақ аспайды. Иә. Сосын жас 30-дан кейін 35-те уже поздно. Айтты ғой, келді. Уже 35-те кеш болады. Кеш болады. Сол үшін тыңдап алыңыздар барлықтарыңыз. Сізге үлкен рахмет тағы да. Енді үшіншісі құдай қаласа бір тоже бір керемет тема қозғаймыз. Может быть, Алмат Бекбай братан, мен өзімнің YouTube-ыма андай шығарамын. Бір күн сізбен жүріп, ана бизнестерді көрсетіп, үйлерінше. Сізге үлкен рахмет тағы да братан, осындай совет беріп, жастарды жастарға айтып жүргеніңіз, өстіп ақылды нәрсе айтқаныңызға үлкен рахмет. Давай, чиктер. Сау болыңыздар.